жырлары нөсер болып жаңбырлаған, заманнан алғыртылған алғырданам, сырлас етіп киелі домбырасын бір ғасыр жырлап өткен Жамбыл бабам, шынатым талық деген, жыржан тозы ақылым алып берем, сұрыптап ерлерімен өрліктерін, сұранша сауыттарды дәріптеген, 170 еске келіп жетті бүгін, жүректерге жеткізген отты жырын, сөйлесем менің бірім сүйінбай деп, танытқан Аллам бозын тектілігін. Жамбылым пірім алыбым, айтыста дауыл таулардан түскен көшкінді, тұлғасы биік алатауымдай кескінді. Жамбылдың жыры жүрекке жалын от берген, даланың төсін тербеген жыры ескінді. Кеудеме құйып сарыны көне жыр әнді, Жамбылдың жыры шырқайтын ұлы ұранды. Тұмарым болып тағылған ұл мен қызыма, қазақы сазға әкеліп қосқандың әрді. Лаулата үрлеп ұрпағың бүгін жалынын, тарады ата жыр жолың менен тағылым. Тулаған шабыт кеудемді ән боп кернеген, өлеңім музам, Жамбылым пірім алыбым. Жамбыл бабам тау толған, өлмес мұра қалтырған, ақыны болып халықтың бағасы көптен артылған. Жамбыл бабам ақыным, тауып айтқан батылым, майданда да өлеңмен рух берген батырым. Жырын оқып әрбір күн ақындыққа қам қылдым, жас ақындар болашақ, жасым берсін Жамбылдың. Жамбыл Жабаев. Өлеңдері Жамбылдың таңдай қаптен жатталған, баба әзі мәңгілік жүректерде сақталған, рух берген жырмен әрбір мынау жүрекке. Жамбылдың жырын естіп батырлар соғысқа аттанған, дүниеге келген екен Жамбыл тауы бөктерінде, қақаған қыз көк найза жау қалған екен естерінде. Сол заманның ызғарымен қиындығы естіледі Жамбылдың жазған әрбір өлеңінің екпінінде. Пір тұтыпты әрқашан сүйінбайды, жеткізіпті өлеңмен халқына жайды. Өлеңнің әрбірінде жатыр екен, әрбірінде кездесіпті жүрек қайғы. Халқы үшін бұл өмірге туылған жан, халқының жеткізіп мұңын айтқан, жыр өлеңі жүректі тесіп өткен Жамбыл Жабаев қазақ үшін аңыз адам.